Жалпы Көргөнү. атам казак, текти жерден кыз ал деген ғой. Бар екен деп, бай екен деп байдың қызын алма. Арзан екен деп кедейдің қызын алма. Ұяты бар, өнегелері бар. Ата-ананың қызынан қапа қалма дейді. Жалпы қазақ барлық нәрсенің жаңа сергізаты өте дұрыс айтты, әйелге байланысты. Жігіттер әйел таңдаған кезде жақсысын алу керек. Әйелің жақсы болса, сенің жамандығың білінбей кетеді. Сондықтан текті жерден қыз алған. Менің жаңа бел құда деп отырғаным, осы жаңағы бір жерге қазақ қыдырып барған кезде, о кезде қазіргіде қонақ үй жоқ, мейрамхана жоқ, құдай қонақпын деп кез келген үйге түседі екен. Сонда келін жаңағы енесі айтып отырғандай күліп отырып, шайын беріп, тамағымен емес, қабағымен қонағын күтсе, ой шіркін ай, мына келін қандай жақсы, шешесіне қарап қызын ал деген. Егер осы келіннің қызы болса, мен ана үйіндегі пәлен 3 жасар ма, 5 жасар ма, 7 жасар ма баласына әперем дейді екен. Қызың бар ма? Жоқ. Сырға тағып құда түсті. Жоқ, айтады, мен құда алам қызыңды. Биыл туа ма, ендігі жыл туа ма, менің балам әлі 2-де, 1-де, 3-де сол ер жеткенше сол ұлыма айттырып кетеді деген. Бұны қазақ бел құда дейді. Қыз әлі жоқ әкесінің белінде, бірақ оған құда түсіп кетеді. Я болмаса қызы жаңағы әдемі керемет тамағымен емес қабағымен тойдырып кіріп шыққаны білінбей бәрін керемет істеп жүрген келіншектің бесікте қызы жатса, ол ақ па, қара ма, ұзын ба, қысқа ма, қарамайды екен. Ана бесіктегі қызыңды мен пәленше деген балама айттырып кетемін. Бұны бесік құда деген. Мінекей қазақты жаңа Серік айтқандай ұлы даланы ұстаған қазақтың осы құдалығы.